Жазылар естеліктермен туралы, біреулер жан еді дерер тұрғалы, біреулер тұлпар еді деуде мүмкін бүтінделмей кеткен бірер тұрманы. Аңыз қып айтар қылығымды ұнатқан жылынуды. Жақсы көргендер мүмкін жылынуды, әйтеуір қазбас былықшылығымды. Жоқ жанды қиған емес жамандауға, сол үшін рахмет адамдарға. Енді кейбір адамдар болады, сол дүние салған, ал енді ондай кісілерді еске алғанда өзіңнің олай жаның тазарып, болмаса тіпті өзінің ой жүйең ретіне келетіндей сондай бір кездесулер болады. Сондай кісілерді еске алып, болған қатынастарға сол алғысыңды айтып, сол тағдырға осындай кісімен құдай-ау өмір жолында кездестім дегендей. Соған енді мына Кенен ағамыз, Кененбай, Кенекең, ол енді дәл осындай адам. Енді өзін таныған жеке адамдар үшін, ал енді мен айтар едім, Кенекең жалпы қазақ үшін дәл осындай кісі. Демек, мына Кенекеңді неғұрым сол ұзақ өзінің ұлттық сана сезімі, ұлттық сол санасында сақтай білсек, біз сол әлсіз халық болмаймыз еш уақытта, мықты ұлт боламыз. Алматы маңында Ақсеңгірде туып өстім. Бәрімізде бала болдық. Бірақ біздің ұрпақ бесіктен белі шықпай жатып, ел ішіндегі ауыр халді көріп, есіміз кірді. Көбіне қолымыз қысқа болды. Ашпыз, жалаңашпыз. Әжем мен інімнің сол жылдары дүниеден қайтқаны әлі есімде. Еш ұмытпаймын. 1937 жылы 1-ші класқа бардым. Ойынға да, тамаққа да тоймаған балаға оқу-тоқу қона ма? Оның үстіне жазу құрал, кітап деген тапшы. Бірақ нан табу, күнкөріс қамы, үй шаруасына қолғабыс сияқты бейнет бастан асады. Егіннен қалған масақты теріп, шөп жинап, бақша егіп, мұрнымыздан қан ағып төсекке құлайтынбыз. Кей күні түнде қолға кітап алам. Әкемнің інісі молдан мені асырап, бауырына басқан. Оқуға зейінім көп ауады. Бірақ ымырт жабыла, жүгірмек жат, ұйықта, шырағдан қаңсып тұр, жермай жоқ деп, кітабымды қолымнан тартып алатын. Ауызша сабақ есте қалады. Оған тәуірмін. Ал өндір жазып үйренбеген соң қиын екен. Соғыс басталғанда бір мүшелді 13-темін. Үлкендерге көмектесіп, шөп жинаймыз, егін орамыз. Еқ құлағымыз Совинформ бюроның соңғы хабарында. Ілініп салынып, тұрмыс салмағы иыққа түскесін, оқуды 9-шы класста тастап кеттім. 1944 жылы Алматыдағы Октябрьдің 20 жылдығы атындағы заводқа жұмысқа кірдім. Олар мені шоферлық оқуға жіберді. Оны жедел бітірдім. Маған бір полуторканы берді. Бір күн жүрсе, 5 күн тоқтап тұрады. Тоқтаса от алмайды. Оған әлім жетпейді. Маша деген диспетчер қыз бар еді. Сол бұрап от алдырып береді. От алғанына қуанып, бензин құюды ұмытып кете беріппін. Қайтарда моторым сөніп, жолда қалдым. Қазір ойлап отырсам, сол мәшіне өзіме бір алып боп көрінеді екен. Жастық менің жаныма жыр байлады, жастық мені жалтартпай, шыңға айдады. Жастық мені шыңдады, шынықтырды, жастық шіркін өмірді шынықтырды. Шынымды айтсам, артист болам деген 3 ұйықтасам да түсімде жоқ еді. Балалықтың әсерімен әр нәрсеге еліктейсің, армандайсың ғой. Бірақ бала кезде бұл өнердің өзі түгілі мәнін де түсінбейдімін. Кино көргенде тек оқиғасына қызығып, оны қалай түсіріп, ойнайтынына ғана таңғалатынбыз. Бір күні әкем, оқуға түс, білім ал деп ақылын айтты. Алматыны аралап жүріп, театр училищесіне тап болдым. Қасымдағы балалардың да үгіт әсер етті ме, документімді тапсырып, сынақтан өттім. Қуанып, әкеме барып,
ентігімді баса алмай айта бергенім сол еді. Құры, көзіме көрінбей. Жын шайтанның оқуына түскен нес? Тұқымымызда бақсы деген бәле болған жоқ. Мен сені асырап бағат, атағымды шығарат десем, деді де. Қақарын төккен әкем теріс айналып кетті. Оған көптеген дәлелдер. Енді ең бірінші дәлел Кенекеңнің өзі. Құдай-ау, енді мына бірінші сол түскен киносынан бастап, «Летят уходят в горы» деген. Содан кейін девушка жігит. Құдай-ау, қандай табиғат жомарт. Мен осы табиғаттың қазаққа деген жомарттығына таң қалып атқан жоқпын. Өйткені сол тағдырдың өзінің бір әділеттігі бар. Соған енді қазақтың басына қаншама қиыншылықтар түсті 20 ғасырда. Соған бұл ел езіліп кетпесін, сақталсын деген сондай бір тілегі болған болу керек тағдырдың. Сондықтан Кененбай ағамыздай сол азаматтарды дүниеге келтірді. Енді бұлай қарасаңыз, білектің күші де бар, рухтың биіктігі де бар. Училищеде оқып жүргенде 1948 жылы жолым болды. Алматыға атақты кинорежиссер Марк Донской келді. Аласталған «Алитет уходит в горы» фильмін түсіру үшін комсомол Айе рөліне мені таңдады. Айе. Ты, Грена, сегодня большой торговый день будет. Я поймал 2 лисиц. Я дрался с волком. А ты убил его? Да, я убил его. Ты сильный, храбрый охотник, Айе. Мне Чарли даст 2 ружья за лисиц. За каждую шкурку ружье. Мне ружье, тебе ружье. Осы фильмнен кейін рөлдер көбейді. 1952 жылы режиссер Ефим Дзиган Жамбыл фильміне ұлы ақынның хатшысы Нәдірдің рөлін ойнауға шақырды. Наших побед гнет фашистскую сапога. Вот что не отвечает вам. Кто они? Ленинградцы. Өз басым, әсіресе режиссер Павел Боголюбовтың ұстаздық көмегіне шын жүректен ризамын. Ол мені «Шабандоз қыз» фильміндегі басты рөл Айдарды ойнауға шақырды. Шынымды айтсам, осы бейнені жасау арқылы кино өнеріндегі сәтті сапарым басталғандай болды. Очень. Наверное, про любовь. Про любовь. Бұдан кейін тынымсыз көктемдегі Атабаев рөлі, Волнуйся. Да? Это очень хорошо. Свой первый шаг тракторист помнит всю жизнь. біз жетісудан біздаған Нартай бейнесі, сол түндедегі Кәрім рөлі бірінен соң бірі атқарылып, экранға шығып жатты. Кененбай был в молодости огонь. Он вообще минуты не сидел. Это был вихрь. На бокс взяли. Руки у него были длинные, сухопарый такой. И реакция отличная. И он тренировался, все. А когда начались бои, он бросил это дело. Он говорит, я не могу в лицо убить человека, даже на ринге. Ал енді мынау Кененбай аға туралы еске түсе берсе, Кененбай аға өзі тірі кезінде аңызға айналған адам ғой өзі. Ол жаңағы каскадерлық жұмысы, ол актерлық жұмысы, бұл кісінің адамзатқа беретін Құдай тағаланың күші бұл өте берекше болатын ол кісінің. Мен енді естуімше, біз енді кейін келдік қой өнерге. Естуімше бұл кісі кетіп баратқан пойыздың бірінші вагонынан қарғып түсіп қалып, соңғы вагонға қайтадан мініп кете береді екен. Баяғы 58-ші өмірде анау 58-ші жыл декада болды ғой. Сонда фестивальға баратқан кезде сол енді жастар ғой енді бәрі де оның айтады, қазір айтуға болады ғой. Кішкене бірдеме жетпей қалады. Жаңағы сол кезде Кенекең айтатын көрінеді. Ай, Кененбай болсаңшы деп. Сөйтсе бірінші вагонға барып, қарғып түсіп, ана киоскадан алатынды алып, соңғы вагонға қарғып мінеді екен. Кененбаймен мен енді бірнеше жыл жұмыс істедім. Ол кезде
бізде сац басқаратын. Көп рөлдер ойнайтын. Ой, Кененбай келе жатқанда ол еді күлкі, қалжың. Жарқын еді ғой. И вот много таких случаев, когда он на охоте с друзьями поехал на охоту, но он не охотится, а поехали вместе. Вот они там охотятся. Ему дали в ружье, в машине прямо так дали. Он положил на стекло, на дверь. И говорит, стреляй, вот там какая-то куропатка или что там бегала. Он говорит, я смотрел, так и не выстрелил. Не могу. Сонда олар бір үш дос еді. Үш дос ол мынау Ыдырыс, Нұрмұхан, Кененбай. Үш дос болатын. Сосын Кененбаймен кездескенде сол Кененбай айтатын, осы Азеке сіздің бір спектакльді ойнасам. Қандай пьеса деп айтын ғой. Гамлет болса деп Шекспирдің. Сондай ойымды жүрген сол Гамлетті ол ойнайды ғой деп. Ол оқиғаны ойласам, көңілім толқып, жүрегім сыздайды. Амал қанша. Жарқын арман көп еді. Киноға түсіп жүргем. Театрдағы репетицияға кешкісін асығып бара жатыр едік. Қасымда екі талантты досым бар. Олар қазір өсіп, атақты артистер болып кетті. Театрға бір көше қалғанда, қараңдаған қара қарғадай бір топ қараңғы бұрышта бізді қоршап алды. Қасымдағы досымның біреуіне қол жұмсап үлгерді. Арашаға мен түстім. Кенет бір опасыз оңбаған арт жағымнан омыртқа тұсынан пышақ сұқты. Бар дүние астан кестен, қара аспан түнек боп құлап түстім. Әлден соң көзімді ашсам, жанымда ешкім жоқ. Наверное, я с уверенностью могу сказать. Я это знаю просто. Вот. Возможно, чувство горечи было. Горечи от того, что вот произошло так, в результате чего вот он оказался в таком положении. Вот. Но злости или вот такой прямой обиды или затаенной там, да? Наверное, нет. Нет, не было. А тот, кто нанес этот удар, там, нож, для него это вообще, в общем, даже как-то абстрактно люди вообще. Он их не знал и знать не хочет, и вообще знать не желает. Наверное, так. Вот. Вопрос более важный, наверное, вопрос, а как вот два друга, да? И вот остался он там лежать один с ним. И его подобрали, увидели и подобрали, и то не сразу. Говорит, вот он напился. Проходили. Он еще был в сознании, помню. А потом, когда сознание потерял, на какое-то время небольшое прошло, вот его подобрали и сразу поняли, в чем дело. Но тут, да, не было этого, не было злости, нет. Это даже не слово «простил», это не то слово все равно. Да, простил, но это не то слово. Это было другое, наверное. В чем оно состояло, смысл всего этого, отношение его к этому случаю. Это рок, это судьба. И люди здесь оказались вот так. Папа мне говорил, что здесь, в этой истории, нет виновных. Он включал и сюда, и этого хулигана этого. Түкке тұрмайтын адамдардың, мен енді білем енді олардың тегін тағы басқа тегі. Сол кісілерден енді пышақ алып,
сол жастайынан сол енді біздің мақтанышымыз сол кезде. Кішкентай балдар болса, сол есейе бергенде сол ұлы азаматқа құсасақ дегенде сол армандап жүрген адамдар, ол кісі енді аяғынан айырылып қалды деуге болады. Бірақ рухы қандай күшті. Бұған енді тағдырды үшінші рет еске алуға тура келіп отыр. Өйткені бір жағынан осындай адамды сынап, болмаса осындай қиындыққа ұшыратып, ал екінші жағынан сондай шексіз бір мұхиттың сол шексізінде сол рухани күш беру. Ол да біздер үшін үлкен үлгі. Бұл енді осындай азаматтар, осындай алыптары бар. Сол алыптары бар. Халық еш уақыт ол кездейсоқ халық емес. Бұл нағыз өзінің негізін еш уақытта жоғалтпайтын және де болашаққа жол табатын халық деген сондай сенім туғызады. Әрі қарай Кенағаң ешқашан оқиғаның егжей-тегжейін айтпайтын. Себебі өкініш пен ренішке толы жайттар өте көп. Екі досы туралы айттық. Жаңағы қылмыскер сол кездегі сауда министрінің баласы еді. Есірткі темекіге тойып алғандар. Ауруханадағы азапты күндер мен айлар сол 1960 жылы 10 январдан басталды. Кененбай бітті. Оның өнердегі жолы жабылды деген кісілер де кезікті. Жағдайым сондай ауыр еді. Бірақ дәрігерлердің шипалы қолы менің өнерге және өмірге деген еңсемді көтеріп ақтастады. Ел сенім мен үміті мені төсектен тұрғызды. Әуелі балдақпен, кейін таяққа сүйеніп жүрдім. Ауруханада жатқан кезде маған жиі келетін режиссер Сұлтан Қожықов еді. Ол түрлі кітаптар әкелетін. Сонда бұрын көз жүгіртіп оқыған Николай Островскийдің «Құрыш қалай шынықты» романын қайта зерделі көзбен оқып шықтым. Бойыма жаңадан қуат біткендей болды. Абай мен Мұқағали өлеңдері де кеудеме өршіл жалын маздатты. Өшем деп өкінбеймін, қайғырмаймын. Өткен өшті, енді оған қайрылмаймын. Қыранда, құралайда болмақ емен, атымнан адам қойған айрылмаймын. По всем медицинским показаниям отец не должен был ходить после этого ранения. А Султан пришел, это случай я сам помню. Это было при мне. Хотя они закрылись, он ему сказал: ну-ка вставай, хватит валяться. Как-то так. Ты можешь ходить, ты должен ходить. И отец начал пытаться. Общим чудом, который ни один медик не мог объяснить. Я вот сейчас несколько подробно это говорю. Во время операции ему срезали 8 позвонков. И вот после этого он начал ходить. Басыма жай түскенде болған бұл оқиғадан соң, шын мәнінде өнердегі жолым жабылды деп жатқанымда, көмекке тағы да досым Сұлтан Қожықов келді. Егер біз әрқайсымыз атты фильмдегі басты рөлдердің бірі Бақытжанды ойнауға шақырды. Менің халіме байланысты сценарий қайта өңделген. Көркемдік кеңес мүшелері ауру адамды зембілмен көтеріп әуре боласыңдар деп қарсы шығыпты. Мен түсіру алаңына таяққа сүйеніп келгенде бәз біреулер күмәндана қарады. Егер алай-бұлай болса деп режиссер қосалқы актер тауып қойыпты. Суға кеткен қойшыны құтқаруға жан ұшыра ақсаңдай жүгіріп өзенге қойып кеттім. Байқаған боларсыңдар, иірімге кеткен қойшыға көмектескенде керісінше ол қарияның өзі мені судан демеп шығарып келе жатады. Осыдан кейін тағы да төсек тартып жатып қалдым. Ол өзімнің кесірімнен болған екінші шешуші соққы еді. Бұрынғы қалпыма қайта келдім. Началось ухудшение. Он перешел на тросточку, потом на костыли, потом на корсеты, потом, наконец, в конце концов, оказался в коляске, уже не мог совсем ходить. Не знаю, это, наверное, вот пройдя через это, возникла эта такая привязанность просто, ну, не больше, чем сыновья, наверное, так. Ұзақ уақыт емделіп, кейін Абдолла Қарсақбаевтың
Менің атым Қожа фильмінде мектеп директоры. Сіз білесіз бе, Қадиша, мұның әкесі екеуміз дос болатынбыз. Соғыста да бір взводта бірге болдық. Көз алдында қатты жараланды. 10 жыл бойы кеудесінде оқ жүрсе де сыр берген жоқ. Содан кейін Александр Карповтың Қорытпа, Сплав фильмінде Ғалым Төлегеннің рөлдерін ойнадым. Адам үшін ең қауіпті нәрсе оның ауруы емес. Егер білгілерің келсе, ең қауіпті нәрсе жалқаулық. Кәдімгі адамға тән жалқаулық. Адам еңбекке деген қажеттілікті сезінбесе, ол қуыс кеуде біреу болса, кешкілік сен күні бойы не істедің деген қарапайым сұраққа жауап бере алмаса, онда ол шынында да қауіпті әрі қорқынышты. Мен бұл өмірде арманда қалған жанмын. Өткенді жиі еске алам. Мен 31 жасымда Әзірбайжан Мәмбетов театрға режиссер болып енді келіп жатқан кезі. Мені Шоханды ойнауға шақырды. Ревизордағы Хлестаковты саған тапсырамын деді. Гамлетті, Ибсеннің кейіпкерлерін сахнаға шығармақшы болдық. Ол армандарым орындалмады. Құнанбайдың образын жасау да менің арманым. Шәкен Айманов бірде маған Алдар Көсенің рөлін сен ойнауың керек еді дегенде жылап жібердім. Сахнада Алдардың рөлін ойнаған едім. Ей, арман-ай. Бірақ мен қамыққан емеспін. Қамықпайым да. Адамның сағын сындыратын ту сыртынан келіп оғату емес. Одан қорықпаймын. 30 жылға жуық уақыт бұрын опасыздықтың құрбаны болсам да мойыған емеспін. Көзім жұмылғанша мойымайым да. Қай рөлде ойнасам да көрерменді күйіндірген жерім жоқ. Ал әр фильмге түсудің менің жағдайымда арпалыс екенін түсінерсіздер. Мен үшін әр күн арпалыс. Мен жүзімнен күлкізін кетірмеуге тырысамын. Ол шынайы күлкінің ізі, қуаныш күлкісінің. Мен тән азабына қарамастан елімнің зор жеңістеріне қуанам. Қиындықты жеңгеннен артық қуаныш жоқ. Кенекең өмірдің енді сол өте қиын сынаулардан өтті. Ал енді сонда адамның, соның ішінде мына қазақтың осындай қандай қиыншылық болмаса да өзінің адамдық қасиетінен айырылмай, сол көп енді кездескен қиыншылықтың барлығын баяғы сол жеңіп, сол адамдық сол жолынан және де өзінің биік бір жұлдызынан адаспай келетін мүмкіндіктері бар екенін дәлелі, анық дәлелі. Ей тағдыр, білесің бе, мен саған бағынбаймын. Барма тағы беретін зарың қайғың, көлденеңдеп жолымда тау боп тұрсаң, мен мұнартқан басыңда сағымдаймын, сондықтан да жібер деп жалынбаймын. Островский солай деген. Оны арамза, ұсақ тірлікпен мағынасыз өткізбей, бар ғұмырыңды, күш қуатыңды дүниедегі ең тамаша, жалпыға ортақ ұлы іске жұмсау керек. Бақыт деген міне осы. Шынын айтсам, менің өмірімді мансұқ етпей, өнерді мұрат тұтып, қайта оралуыма Островский орасан зор өнеге болды. Кино саласында маған өз өнерімен ерекше көрінетін адам Бабочкин еді. Ол ойнаған Чапаев туралы киноны бала күнімде 10 рет көрдім десем, кейбіреулер сенбесте, солай болғаны рас. Бәлкім, өнердегі өз орнымды табуға осындай алып тұлғалы ұстаз адамдардың өнегесі үлгі болған шығар. Төл әдебиетімізде Абай, Сүйінбай, Ілияс шығармаларына қайта-қайта шұқшиямын. Ортамыздан ерте кеткен от жүрек ақын Мұқағали Мақатаев жырлары мені терең ойға салып тебірентіп, толғандырады. Аяғым жүруден қалып, дәл осы халде жатқанда Абдолла Қарсақбаев тағы да қолқа салды. Жұртқа, бала шағаға масыл болып жата беруге арландым. Оның сұнған рөлі Зұлымбай Әмірқұлдың бейнесі еді. Атқа отыратын ерді өзім жобалап жасадым. А тут ведь не кто-нибудь, а сама власть просит вас. Но только для чего же бедняков обездоливать? Кейін
Жыр маржаны қыз жібекте Сырлыбай боп көшкелесіп, кербестіге мініп шықтым. Сырлыбай сынды сыйлы, сырбаз кісіге атақты ағаларымыз бастап, 5 артист шақырылдық. Маған бәрі қарсы болды. Тек режиссер ғана айтқанынан қайтпады. Егер турасын айтсақ, 2 серияға Сырқат Кененбай шыдай ма? Анау-мынау боп кетсе, қайта түсіріп, қып-қызыл шығын боламыз деп бастықтар да шырылдап көнбеді. Біреулері мені аяғандай болды. Тек сол кездегі Қазақ ССР мәдениет министрі, әркез ілтипатпен еске алар ағамыз Ильяс Омаров. Әй, бұл киноны ертерек түсіргенде Төлеген рөлін сен ойнар едің ғой. Сырлыбайды сөзсіз шығарасың деп, сенің мен қолымды қысқан еді. Сұлтан да Сырлыбайды менен басқа ешкімге бермеймін деп айтқанынан қайтпады. Көзге түскен ең бірінші бір материал, өздеріңіз білесіздер жақсы, елдің бәрі жоқтау айтып, зарлап жатқан кезі болды ғой, бас кезінде. Сонда жаңағы осы мына Кенекеңнің алғаш сондай бір монологы бар сол жерде. Мына Ошудың арасында ақырын сондай бір дауыспен айтқан бір сөзі маған сондай бір батып кетті. Жағалбайлы ел қайда деген. Иә, сонда ана кімнің Ыдырыстың Ноғайбаевтың айтқан бір жауабы бар. Осындай мен байқағаным сол кісінің ойында көбінесе мына дауысқа баспай, көбіне ішпен, жаңа іштегі сондай бір сезіммен дегендей дауыспен айтады ғой, форсировать етпей. Сонысын тағы да бір сол дәл сол ойнайды мына сахнада әлгі бір кімді көріп, Шеге мен Төлегенді көріп қайтуған боласыңдар дегенде тағы да аналар кімнің Шегенің бір сондай бір көтеріңкі пафоспен жағдай сол төскейді малымыз төсекті басыңыз қосылған Жағалбайлы деп бірдеңені айтып береді ғой. Әр жерде тағы да сол мысқылдамай жағында сол мұңмен сол не дейді адасқан не біледі егізімнің сыңар екенсіңдер ғой деген нәрсе. Соны ойлап мына материалдан көргенде мен мынау Кенекеңнің жағы мынау аяғы ауырып жүргені, оның жағы мынау аурумен арпалысып жүргені бәрі дағдағы ұмыт болды. Енді көз алдымда мынау Сырлыбай образ шықты, көрдіңіздер ме? Перевоплощение. Соны көргенде шынында да кәдімгі адам өзінше басқаша бір сезінеді. Мінекей Сырлыбай, мінекей Жібектің әкесі, мінекей жағы мынау Алтыншекті руының жағы басшысы, мінекей Сырлыбай нағыз дегенде даланың қазақтың елінің қамын ойлап жүрген адам, ол образ деген сияқты. Сондайды көргеннен кейін басқаша болып көрінді маған бұл кісі. Содан кейін мен қанша жүрдік жанында әрқашанда осыны ойлап жүрмін. Қандай күшпен, қандай төзімділік күште бар дегендей, осының бәрін шыдап, осының бәрін жоққа шығарып, образды ойлап жүру, образды сомдау деген үлкен ерлік деп өзім ойлаймын. Сөйтіп, Сырлыбайдың рөлін ойнау тәсілдерін талдай бастадым. Көбінесе ат үстінде өтеді екен көріністер. Оның негізгі конструкциясын өзім жасадым. Күні бойы ат үстінен түспейтіндей, және нық отырып дене құрылысы шаршамайтындай етіп жасауға тырыстық. Бірақ мен түгілі аттың өзі шыдамайтындай болды. Күн болса ыстық, ең қиын рөлдердің бірі болған сияқты. Тағдырыма несіне өкпелейін, мойын бұрмай келіп ем көпке дейін. О өмір, ұстатпаған уың бар ма? Әкел, әкел, оны да жеп көрейін. Аналарының не себепті кетіп қалғаны туралы Ильяс толыққанды жауап бере алмады. Себебі өзі де таңырқайды. Бірақ анасының бұл қадамын әке жанына қатты батырмау үшін Ильяс әкесін алақанына салып күткен. Әке алдындағы парызын толығымен ақтаған азамат. Келіншегі Фая да көп сауапқа ие болды. Когда это случилось, это был 60-й год, мне-то всего было 9 лет, 2-3 класс. Я, конечно, многого еще не осознавал, не понимал. Мой отец для меня был героем, настоящим героем. Человеком мужественным и очень сильным. Может быть, не такими словами я все это в себе это чувствовал, но я понимал, мой папа сильный человек. Вот. К тому же и все эти разговоры, которые вот по этому случаю происходили, и все, что удавалось мне услышать, очень сильное впечатление производило. Художник, настоящий художник, если он
сильно во что-то верит, убежден в своих каких-то возможностях, в своем таланте, то как бы его судьба не расстреливала, она всегда попадает мимо цели. Попадает по ногам, по рукам, значит. Но враг не знает истинного места, где сосредоточена жизнь этой веры. А она сосредоточена в сердце человека, в его душе. И вот поэтому, как бы тебя не била судьба, значит, твоя неистребимая вера в искусство, любовь, в свой талант, в свое мастерство, она бессмертна. Бұдан кейін Ілияс Жансүгіровтің құлагері бойынша фильм түсірілетін болды. Режиссер Болат Мансұров Ақан серінің антиподы Батыраштың рөліне мені шақырды. Фильмнің экрандық тағдыры қиын болғанмен, бұл рөл өзіме ерекше қымбат. Батыраш пен Болот Шамшиевтің Қасқыр апанындағы Бабахан рөлінің ойнау тәсілдері менің жағдайыма мейлінше бейімделген болатын. Бірақ екеуінде де өз қиындықтары болғаны рас. Ай-яй-яй, жалко мне резать такого коня. Я б за такого красавца целый косяк не пожалел бы. А ты уже аркан плетешь. Нет тебе его не украсть. Когда-то Саганай-бай на чужих поминках так делал. Забирал себе хорошего жертвенного коня, а убивал клячу. Главный распорядитель был у него слепой щенок, а у меня... Батраш-бай, вас зовет старшая жена Саганай-бая. Оставьте нас. Знаешь, перед смертью Сагинай велел мне сказать, что ты должен сделать. Вот его слова. Я собрал по степи голодных и бродяг и сделал их своими подданными. Ты держи их крепко. Жестоким быть не бойся. Смиренных корми, а мятежных казни. Есть у меня мятежник Атой. С ним я расправиться не успел. Ты казнишь его на тризне моей. И сделаешь это так. Пусть лучшие кони знатных гостей скачут в большой бойге. Тому, чей конь придет первым, отдашь голову Атоя. Сына же его отправь на чужбину, чтобы рос он без роду и племени. Не жалей волчонка, вырастет волк и отомстит за отца. Сделаешь все, как я велел, все будут знать, что меч Сагиная приняла сильная рука. Вот что сказал Сагинай. За что связали этих людей? Голодной зимой они отказались отдать скот хозяину и раздали его беднякам. У Саганай-бая рука длинная. Хоть он и в могиле, а достанет своего врага. Что одареннейший человек, но просто во всех отношениях был одарен и физически, и духовно. И надо же ему такое тяжелое испытание выпало на его судьбу. И вот, кстати, его жизнь – это вот тот самый факт, момент, когда дух преодолевает физические сложности, тяжести жизни. И надо же, как-то, он лишен был физических возможностей, а служил именно искусству, где требуется именно динамика движения. И он, главное, не отступался ни в театре, где тоже движение нужно, ни в кино. И до конца был предан. Ведь если он просто писателем был бы, художником, композитором, это было бы проще. Нет, он продолжал служить именно кинематографу, где динамика движения является основополагающим. Я думаю, что
общество кинематографическое, во всяком случае, было на уровне его духа. И они не оставляли его в одиночестве. Они тоже пытались быть такими же вот, благородными, как он сам. И они снимали, несмотря ни на какие сложности его на пребывание в кадре. И вот это всегда, знаете, вот я думаю, многие помнят его из-за того, что как-то было сотворчество или взаимопонимание как его самого, этого вида искусства, так и кинематографистов, которые не отступались тоже. Они брали часть его беды, так называемой, случайно такой, но трагической беды на себя. Сені іздеп жүріп едім. Кеше маған Шәмшиев звондады, Фрунзеден деді. Мен әлгі Қасқырлар апаның деген фильмге түсіретін болып бекітіпті. Сен қырғызша, сендер осы маңайда қырғызша жақсы түсінеді, сөйлейді. Сөйлейсің дейді ғой. Иә, онда кеттік үйге. Жайылмаға репетиция жасаймыз. Содан үйіне барып, бір күн бардым, бір апта күнде барам, жұмысқа барғандай. Ол кісі кірген кезінде әйтеуір есік ашық тұрады, айқайлады, ашық! Кірсем, алғы столдың үстінде. Мен бірінші рет көрдім де, ой, риза болдым да, ту сыртынан көрем, келдің ба дейді, қамыр жайып отырады, әдемі. Мә, Кененбай аға. Бәрін жасайтын. Соңғы әдемілеп тұрып, әндетіп, ыңылдатып отырып, әзіл айтып отырып, сосын әдемі қыздың шашында кеседі, кеспе. Сосын кейін кәдімгі ұйғырлар ұқсап битеді. Сосын отыр дейді. Репетицияға қашпайды дейді. Екеуміз сосын кейін жаңағы кеспені ішеміз. Тағы бірдеңелер бар ғой, ана холодильниктен әкел дейді. Оны әкелем. Сонымен репетиция ұзаққа созылды да. Тым ұзаққа аға мен үйім барға дейіп. Тым сағат 2-де 3-те кейде үйім бар ғой десем. Үйім қаласа сайшы осында дейді. Поэтому я только одного брал на Бабахана, у меня не было других Бабаханов. Вот. А потом, видимо, на студии уже знали мой характер. Пусть себе сам яму копает. Опоздал, гражданин начальник. Этим твоим обвинением сегодня грош цена. Годы меня амнистировали, годы. И свидетелей нет. Ну почему же, гражданин Шарипов? Есть кое-что и посвежее, и амнистия на эту вашу деятельность не распространяется. Вот ваша карта. На ней обозначены контрабандные тропы, по которым вы переправляли за границу драгоценности. Пометки сделаны вашей рукой, Баймырза. Ведь такая у вас была бандитская кличка в молодости. У нас были затруднения в работе с Кенага только в одном плане. Он настолько дисциплинированный артист, это артист старой закалки, поэтому он приехал уже заучив весь полностью текст. Полностью. Это был, конечно, для меня удар, так как я текст сочиняю на площадке. Мне очень важно, чтобы артист заговорил своим языком, чтобы у него текст ложился на него, потому что у каждого есть свои особенности. Вот. Тем более, когда я сталкиваюсь с другим персонажем, вторым, третьим, они говорят на своем языке. Надо, чтобы этот язык монтировался, понимаете? Потом же у него свойство его болезни было такая, что мы снимали в Андижане, и наша вот съемочная группа ехала в автобусе, наш автобус, и проголосовал один калека, инвалид, на роликах таких, знаешь, на деревянной площадке. У него вообще ног не было, обрубок. И когда эту дверь водитель наш распахнул, он протянул руку, за поручень взял и вот так вот одной рукой рванул и влетел туда, на верхнюю полку. Я рот разинул от удивления и смотрю на Кенага, говорю, так на него, так посмотрел, тот проехал, вышел. А потом уже, когда мы ужинали, я говорю, Кенага, а вот как это он без ног и без него? Он говорит, так дело в том, что у него же спинной нерв не нарушен. Просто ему обрубили ноги.
а у меня наружен. Когда снимали финальная часть, когда он на коляске катится, ведь мы же хотели дублера, и вообще я даже голову не брал и категорически отказался его снимать. Но он просто уже, он вплоть до такого момента сказал, что ты меня очень обидишь, если я не снимусь. Я боялся, что мы покалечим, потому что это склон, и он по склону покатился, он вывалился, и мы все с ужасом стояли вообще возле камеры, и только один дубль, все. Я сказал, ни в коем случае, все, снимаем один дубль. Вот. Это, знаете, прекрасно понимал, это его лебединая песня, это возможность сделать такую глобальную роль. Вот. И эта роль получилась, она просто не могла не получиться. Потому что это человек, который всей своей жизнью, вот это вот, да, вот как айсберг бывает, там подводная часть, ту, которую невозможно рассказать, передать. Я только вот многие какие-то вещи знал, а съемочная группа не знала. Вот. Оказывается, тот человек, который был рядом с ним вот эту ночь, когда он должен спать, охранять его сон, он приводил женщин, пьянствовал, курил, подходил к нему, а он не мог спать, и он ему прямо так курил и в нос ему, в лицо дымом. Я был настолько... Даже сейчас я не могу спокойно это воспринимать. Это такая низость, подлость. Даже не дай Бог не приведи. Вот я не знаю, где этот человек, наверное, его тоже уже живых нету. Вот пусть его Аллах простит. Вот. Нет, кино это величина с большим достоинством. И чтобы там, вот, ой, я тебе спасибо должен сказать. Нет. У нас это было, знаешь, дружба двух людей. Я его любил, он меня любил. Я ему доверял. Величайшее уважение к нему испытывал. И это осталось, и останется, и со мной уйдет. Нет, это... Хозяин пишпека, а не, как вы погано выражаетесь, фрунзе. Не верю. Юнкер стоит на своих двоих, а ты безногий. Скотина. Ноги я в песках Каракума потерял. В 44-м бежал из лагеря особого режима в Туркмении. Вот 3 артиста, с которыми я имел дело. Первый это был Нурмухан Жантурин, с которым я снимался в «Зное». Второй, который я так и не успел снять, но хотел снимать, это Идрис Ногайбаев. И третий – это Кенага. Вот 3 великих казахских артиста, перед которым я уважал, я перед которым преклонялся. И что мог как режиссер что-то сделать, я сделал. Айтыңдар, қайсың бар ардақтаған, таразға тең қойып салмақтаған, басылған маңдайыма қарғыстан ба, қарауға жан батпаған, жапалақ емеспін мен жалбақтаған, қыранмын, екі көзін қан қаптаған. Өнердегі ағаларым өз рөлдері туралы не ойлады екен? Денсаулығым көтеріп, ақбоз атыма мінген сайын, газ 24-ді айтамын. 8 март пен Комсомол көшелері түйіскен жерге бір соқпай өтпеймін. Өйткені, мұнда көрген сәтте көзіме оттай басылатын қоңыр, қызыл үлкен үй бар еді. Ол қазір қайта жөнделіп, салтанатты концерт залына айналған. Оған қуанамыз әрине. Бірақ жүрек түкпірінде
көз көргендердің көңілінде әлгі ескі үйдің ұзақ сақталып қалары сөзсіз. Себебі ол бүгінде жарты ғасырға толы шежіресі бар қазақ совет кино өнерінің баяғы қара шаңырағы еді. Апырау, кеше ғана сол үйдің ауласындағы 3 алып еменнің саясында Асқар таудай ағаларымыз Қалыбек, Қаныбек, Құрманбек, Серке, Елубай шәкендері отырушы еді-ау. Сан түрлі өнерді бойларына ұштастырған сол асылдарды еске алсам, өз басым оларға ұқсап бағалдым ба, жоқ па деп толғанам. Иә, қоңыр үйдің еске салары көп. К тому же все-таки отец был неистребимым оптимистом. Я ему был необходим. Я его и сейчас, и всегда, из детства, с малого детства, когда он еще был здоров, я его любил незабвенно. Я не знаю, как это по-другому сказать. Вот для меня это был главный человек в жизни. Вот эта вот судьба, которая ему выпала на его долю, она его сделала другим все-таки человеком, нежели он был раньше. Все помнили его, ну, открытого к жизни и при этом так, ну, живущий в лучах успеха, славы, там, всеобщего почитания, там, любви зрителей. Вот. Может быть, несколько так поверхностное такое ощущение жизни вот в этом состоянии этой звездности, что ли. А вот после всего этого произошло такое переосмысление. Я думаю, что вот последние там зрелые роли Кененбая, кого бы он ни играл, или эпизодическая роль какого-нибудь чиновника, Тратишь деньги черт знает на что. или какого-нибудь злодея, как Баба Ханя, да, или там брат мой, благородных, благообразных стариков. Вот во все эти роли он привносил вот все пережитое им за эти многие годы, пережитое через каждый день, каждый вечер, когда вопрос о жизни и смерти, а вопрос о смысле существования, вот, и не покидал его ни на минуту, я бы так сказал. Вот, мне кажется, что вот это постоянное ощущение присутствия смерти рядом с собой, ведь он же всегда, вот сколько я помню, отпускал себе, мне, говорит, осталось года 2-3. И вот за этот короткий срок, который он себе отпускал, он стремился делать, ну, неизмеримо больше, чем это вообще возможно. Вот отсюда такое отношение и к королям, и к самой жизни. Никогда не оставался без дела. Если вот нет ролей, он находил себя в телевидении. На телевидении тоже пауза. Он работал на радио. Өмір мәңгілік емес, несие деп айтқан екен баяғыда бір ғұлама. Уақыт ұшқыр, адам баласы мынау ырду-дырдуы мол жарық дүниеге қалай жар салып жылап келсе, ақтық сапарға аттанар алдында да сол тіршілікпен қимай жылап қоштасады екен. Замана тұлпарында тоқтау жоқ. Кешегі көрген балаң, бүгін азамат. Бүгінгі азамат, ертеңгі қария. Жауапкершілік көп. Өсу, өрлеу. Адамзатқа тән осы кезеңдерден өткен сайын, соңына қарайлап, ұтқаным қайсы, ұтылғаным қайсы деп алаңдаумен жүресің. Ең бастысы, адамдық атымды жоғалтып алғаным жоқ бекен деген мазасыз сауал, әрбір көкірегі ояу, түйсік, түсінігі мол салиқалы тіршілік иесін ойландырумен болады. Түсіне білсең, өткен күн өмірдің қайтып оралмайтын қимас бір сәті. Сондықтан да, албырттық пен абайсызда жоғалтып алған аяулы шақтарының өтеуін ертең қайтып аламын деу, бекершілік, өкініштісі де осы. Отец говорил всегда, это мои ноги. Вот. Он меня носит на руках. Вот. Ну, так и было, да. Я был его ногами. Я скажу больше, когда Кубей, мой сын, уже начал подрастать, ему было там 4-5 лет, он от отца не отходил. Кубей, он, что? И бежит.
все что угодно. Носил ему завтрак туда, к столику у кровати. Ну, во всем помогал. Одевал его, потом научился. Когда сам научился, потом его одевал уже. Ну, обувал, одевал. В общем, у нас как-то так вот так было. И это было, в общем, как-то по-настоящему. Это и создавало атмосферу в семье, наверное. Такой крепкой, дружной. Вот когда Фая пришла, дом стал центром притяжения. Как Абдулла Карсакбаев с Наргиса, там, и прежде всего Султан Ходжиков, который в сущности и вот после в 60-м году, который в сущности он заставил почти силой физической, резким таким мужским словом заставил его встать и пойти. Мана темір арбаға таңылғаныма шырағым 28 жыл болды. 30-дан енді аса берген жолындай кезім. Несін айтасың? Жауыздық деген істеді. Талай асыл арманым осы темір арбаның үстінде арман күйінде қалды. Бірақ сен басқаша ойлап қалма. Менің өмірімде пессимизмге орын жоқ. Ондай болуға менің правам жоқ. Тағы бір рет мына Асуда деген фильм түсіріліп жатқанда жаңағы Волгамен шықтық. Қапшағайдың тұсына келген уақытта менің ұстазым өзі көше тәртібін бұзып қатты жүріп кеткен ғой. Шарылдап тұрып жаңағы ГАИ-дің қызметкері қуанып тұрып ана жезлымын тоқтатып еді. Кененбай атам тоқтай алмай бір 20-30 метрдей барып тоқтады. Ал анау Совет заманының ГАИ инспекторы ол да бейтіп тұрды. Кененбай атам да отырды. Уақыт өтіп жатыр. Мен жалтақ біресе ГАИ-ға қараймын, біресе Кененбай атама қараймын. Екеудеміз бақпайды. Соны ана сынды бір кезде инспектор. Ақырын аяғын теріп, басып, жақындады. Сосын Кененбай атам қарап отыр қайтыргенде байнатан. Жақындап келді де инспектор айтты: «Не, астың жабысып қалды ма көлікке?» деді. «Әкелмейсің ба документті?» деп діңк еткізіп еді. Кененбай атам ешқандай дауыс шығармай есігін ашты да: «Шырағым» деді. «Мынау аяққа жан бітсе, алдыңа жүгіріп бармақ түгілі, осы алдыңда билеп беререм» деді. Содан анау инспектор назар түсіп қарап қалды да, Кененбай атаның ол уақыттың инспекторлар кино көруші еді ғой. Кененбай атаның түрі, аңызға айналған келбетін көріп, мүлде 180 градусқа өзгертті. Ана құжат, алып тұрған құжатын қайтарып бергелі жатып, «Кешіріңіз аға» деді. «Аға, кешір алсаңыз кешіріңіз» деп, көзінен жас кете жаздады. Сөйтіп еді Кененбай ата: «Айналайын, біз жолаушымыз» деді. «Бәріміз де өмірде жолаушымыз. Жолаушыға жылғабақ керек» деді. Сөйтті де есігін жауып жатып: «Жарайды інім, ренжіме» деп, «Енді документ сенде қала берем ме?» деді. «Міне аға» деп ана кісі алып кеп берді инспектор. Ол да енді мына естелігіміз тыңдап отырса, о кісіде есіне түсіретін шығар. Кененбай ата жүріп кетті. Кетіп бара жатып мен машинаның артқы әйнегіне қарап тұрмын. Төбесінен тура біреу шоқпармен ұрып кеткендей, біз көз ұшынан кеткенімізше сол тұрған қалпында қатты да қалды инспектор. Өте қатты өмірінде өзгеріс болды деп ойлаймын сол жігіттің өзінің. Ал енді соған қосымша дүние танымы. Бұл енді нағыз азаматтық, гуманистік керек болса, және де өте сондай бір таза, биік қазақи дүние таным. Сол қазақтың азаматтығы болған, біз оны еш уақытта ұмытпауымыз керек. Кейде дені сапсау біреулер болмашы сәтсіздіктерге налып, шаладай бықсып жүреді. Талайын көрдім. Сонда мен ойлайым, егер менде осылардың денсаулықтары болса, бұл туралы сирек армандаймын. Мына кең дүниені алшаңдап басып жүретін мүмкіндігім болса, не істер едім?
Мен жаспын, бойым тіп-тік, аяқ қолым балғадай, үстіме киімдерімді ілемде, балконға шығамын. Не болар еді? Мен жай жүрмес едім. Оқша зымырар едім. Ешкім тоқтата алмас еді. Мүмкін Москваға қарай құстай ұшқан пойыздың тұтқасынан ұстап жүгірген болар мен. Мен әбден құмарым қанғанша жұмыс істер едім.